Қазіргі жағдайда бірінші осы ел билігіне ұсынып отқан бұрынғы осы қазіргі үкіметтің үлкен аппарат қой енді тұрған, бұның бәрін сондай кәдімгі сағат сияқты механизмге айналдырып болды. Ана жоғарыдан айтылды, сол ана жақтағылар оны асырып орындауға тырысады. Оны дәл солай емес, асырып орындауға тырысады. Мінекей анау ауылдық әкіміне дейін, өйткені барлығы сол қаражатпен дүниемен байланып тұр. Бұл жерде қорқыныш қазіргі біздің ел билігінің арасында, мейлі ол мұғалім болсын, мейлі қандай қызметсін, осылардың арасында бәрі мұндай бір қорқыныштар, ол жұмысынан айырылып қалу. Егер жұмысынан айырылса, ол кезде өзің болғаны бәрін қарызға байлап қойған, банкке қарыз. Қарыз емес адам жоқ, банкке қарыз, сосын мәжбүрлі түрде біз дүниеге қорқыныш байланып тұрамыз. Ал енді дүниеден саясат сондай болды ғой. Дүниеден қорықпайтындар, олар да енді амал жоқ. Осы көбісі сол мына бір адал еңбекпен емес, осындай сол осы ел биліктің осындай ішіп жеу бірін бірін сол қанау арқылы әртүрлі осы баға айналып келгенде халықтың осы жаратқан несібесін пайдаланып ақша жинағандар, бұлар енді саяси мына демократияшылдар әбілетовтан бастап, олардың бәрін бұл маңдай терімен егін егіп ең болса бір завод салып сонымен тапқан жоқ қой. Бұлардың бәрі халық ішінен пайыздан жинады. Біреу долларды көбейтіп жинады, не қылып, яғни теңгенің мен ойнады халықпен, карт ойнағандай. Біреу не қылды, біреу әйтеуір мұнайды сатты, басқа жерде қазба салды. Енді осылардың бәрі енді қалайда ел басқармақ. Бірақ мені оны адамның бәрін жамандау келмейді. Оның ішінде әр адамның ішінде бір алланың жасырып тұрған өзі адамдығы болады ғой. Сондай жағдайда енді сұрадық, Тоқаев кім деп. Тоқаевты дейді, ол дейді, өз еңбегімен негіз көтерілген жан. Біліммен, өз еңбегімен ізден көтерілген деп. Өте парасат, өте мәдениетті. Мәдениетті. Түпкі ой дейді, халықтың мүддесін ойлау дейді. Түпкі ой. Ең түпкі ой. Бірақ тілі кесіліп дейді, амалсыз тануда дейді. Ол өзі дейді, мына айдаһардың қақпанында тұрған білет дейді. Қазір кезінде біз Нұрсұлтан айтты ғой, мен кез келген қолымнан жетектеп түрмеге отырғызуға, яғни осы тұрған барлық ел билеушілеріне ішкізді жегізді соны адам салып қойды да, оның бәрін сол ішкен жегенін тізіп қойды. Тиіскен жоқ. Егер не айтатын болсаң, сен қай жерден жеп, қай жерден пара алғаныңды бәрін мінекей бар, оған әдейі соны ақпарат бар. Енді сен мен айтқаным жүрдің. Соны дейді, енді сол Тоқаев мырза өзінше істегісі келеді, бірақ ол сол айдаһардың аузында тұрған білет қақпанды. Ол сол құрып кететін білет, сондықтан ол шарасы дейді. Және өзің маңында дұшпандар көп екенін де біледі. Ол дұшпан кім? Қазіргі осы өздерінің дүниесінің біреуінің банкісі бар, біреуінің несі бар. Бұлар сен қандай, сен осы иман қандай дегенмен олар көнбейді. Қалайда осы мына Назарбаев саясатын қалайда осы тұрған енді ана 5 қадам, 100 қадам рухани жаңғыру деген сол мына үш тілменен осыны сақтауға тырысады. Оған біздің білімді қауымымыз көмектеседі. Мына латын таңбасы менің, өйткені олардың бәрі жалған ғалым болған, сонда кезінде бір бірімен парамен қорғағандар. Олар қалайда осылай соғысады, халық екіге жарылады. Ал енді халықтың осы иманды ойлайтын, біз адамдығымызды, осы ұрпағымызды қалай тәрбиелейтін дейтін, олардың көбісі мына кедей таптың өкілдері. Бір. Сосын екі ортада тұрған, бұлардың анда да мында да пайдалануға болатын бұлар жастар. Жастар. Жастар, қазір олар мастар, олар қай жағынан саған осы бір керемет болады десе, екі жақта пайдаланған жоқ. Екі жақта пайдаланды. Оны кез келген мына демократтар да пайдаланады, жастарды қазір кезгі болса ел билікті пайдаланады. Міне осы жағдайда тұр мінекей. Сонда дейді, қасында дейді Тоқаевтың, оған енді сенім айтатын несі жоқ, адам жоқ Тоқаевтың. Сонымен бірге сырын ашатын. Сол енді ол халықтың мүддесін ойлап шамалда былай рухани тұрғыда өзгерткісі келеді, бірақ оған істетпейді деп отыр. Істетпейді. Ол сондықтан ол қазір қой терісін жамылған қасқыр кейпінде дейді. Яғни Тоқаев қой терісін жамылған. Бір жағынан ол міне көрдің бе, сендерге момын, сендерге осындай халықтың жағдайын ойлайтын адам керек пе міне деп ұсынып отыр да, бірақ оның ішіндегі оның саясаты ол қасқыр. Яғни қасқырлық саясатты әрі қарай жалғастырады, амал жоқ. Міне қой терісін құнын дейді. Сосын дейді, бұнда дейді әділетсіздік дауыс жиналды дейді. Қазір халық тізімде жатыр,
үйіңе келіп жатыр, сенің аты жөнің жазып кетіп жатыр, үйінді жазып жатыр, осылардың бәрі ертең мына осы Тоқаевқа дауыс беруге дайындық жүріп жатыр. Мінекей, бұл оны әруақтар оны аштан ашық оны ескертіп отыр. Енді дейді, осыдан дейді, қанша дегенмен дейді, оның қазір өзінің бұның ар, ұят, бұнан бұл болмайды, түбінде мен масқара болам, тарихта мен масқара болам, бұнан да бүйткенше өлген артық дейді ғой, мына өлімнен ұят күш дейді, сөйтіп ол ұятты арлануға дейді, ана басы, дөң басқан басы дейді, қайызғақтан оған жібермейді дейді. Неге? Бұл қазір саясат, бұдан қазір ел биліктің саясаты, осы білімдің қауым саясаты, қазақтың басын жоғалтып еді. Ол зейнетке жетті. Яғни неге? Сен жалаң бас жүрдің ба? Жүрек пен бастың арасы үзіледі. Әйел жалаң бас болды ма? Болды. Ділің тоқтайды. Діл қатаяды. Мейірімсіздік пайда болады. Осында ештемен ұялмайтын. Осыны біз осы саясатты әсіресе қайта кеңес үкіметінің өзінде бас киімнен онда қудалау жоқ. Қазір кез келген асхана болсын, қай мекеме кірсін, саған шалбар кисіп қояды әйеліңе, жалаң бас жүргізеді, мектепке кіргізеді. Мінекі осының азғындығы мінекі енді келіп нәтижесін беріп жатыр. Яғни қазіргі отқан демократ мен саясаттың осымен халықты неғыламды отқан қай қайсының болсын, бәрінде бастар қайызғақтанып кеткен, аң терленіп кеткен, олдарды арды ойлауға олардың қабілеттері әсіріп кеткен. Өйткені жүрек пенен ми екі ортасындағы қарым қатынас жоқ, мойын арқылы басқарылады. Бірақ сонда да бұл Құдайдың хикметі бар енді. Құдайдың хикметі мына Әміржан туралы да мен сұраттым. Қазіргі ұсынып отқан демократтардың 8 адам бар. Әміржан туралы болатын. 8 адам бұл мен тізімде. Биліктің адамдары ғой. Жоқ. Демократ деген тек Әміржан ау деп. Жоқ. Тұра оған. Биліктен бұның біз енді мысалы мен білмеймін. Оның кім Әміржан туралы мен өмірі айт андасында сөзім болса, онша оның сөзінде тыңдап бір қызыққан емеспін кім деп. Бірақ қазір осындай жағдайда болғаннан кейін енді оны білу керек қой кім деп. Сонда Әміржан туралы айтып отырмын да. Бұны өзі негізі Алладан үміт еткен былай аз да болса енді қазақтығы бар. Қазақтығы бар. Сосын енді жан жақтан өзі жинаған, көп өмірді көрген, осылай болса деген ішкі жадырайында өзінің осыны орындасам деген өзінің кітаптары бар. Міне біз кітап берген халық бар ғой, яғни ол түс көрді, аян келді, яғни жүрегінде тұрған ақпараттар бар. Кітап деген жүрек қой онда. Бізде мына жүрек деген бейт ашып тұратын кітап өзі. Біз соның жүрегінде дейді, кітабы бар дейді. Сыр сандығы құлпын ашылады дейді, егерде ол мүмкіндік болса дейді. Яғни ол қанша дегенмен де қазіргі мына Тоқаевқа басқаларғанда ол жақын деп тұр халыққа. Халықты ойлайды. Енді оның бір тағы бір қателігі турашылдықпен мен бетін айтам деп өзіне жауды көп жинап алған дейді. Сосын көбісі оны анау тұрған демократтардың көбісі ол турашылдықты жақтырмайды. Оларға мен өзім талайдың арасымен сөйлесіп көрдім, сенікі дұрыс деп білмесең, олар жындылар ғой, жын тұрған. Оған сен анауың дұрыс емес десең, сен өзіңе қарсы шабады, сені кәдімгі қалайды құлатуға түседі. Осындай жағдай, осындай құлатуға адамдар көп, соның бірінде тағы ел біліктің осындай саясатымен оның қасында жүрген екі бір білікті нені сол абай болсын деп отыр, соны құртады. Қалайды ел біліктен. Қасындағы екі адам. Екі адам сонда ең. Оны қалай қойын, ол да бір саясаттың біз енді оны көп жетеміз. Сонымен Әміржанда былай шығармашылық тұрған Абай Шәкәрім атамыздың қолдауы бар екен. Абылайхан атамыздың қазір қолдауын сұрау керек деп тұрған. Яғни қазіргі қалай жағдайда ол үрі қара мал шалып Абылайхан атаның басынан тіл өтілесін деп отыр. Абылайхан атаңмен. Егер де осы қалайда осы бір салмақ болып халықтың атынан түсінде сонда халықтың қолдауы болады дейді. Сондай міне қазір халықтың Әміржанға қолдау болады деп тұр. Сондықтан бұның және дейді әулі әмбиелері көкте сапырылысып бұл әрбір біздің қадамымызға сөйлеп Аллаға ұсынып жатыр, еліктен ұсынып жатыр. Яғни біз көктен үкім түспей ештеңе қозғалмайды ғой. Бұл жердегі әулі әмбиелер Алла тағала ұсынып отырады біздің жағдайымызды. Осындай жағдайда қазір шарасыздық қой. Мысалы бұл шынымен ел билікке нақты осы іскер азаматтар, мына Иманғали Тасмағанбетов бар, тағы сондай түсу керек еді ғой. Осылардың бәрін алып тастады ғой. Өйткені халық
мынау шаруашылықты да біледі, мына рухани жағынан да бейім дегендерді халық міндетті түрде сайлайтынын біледі. Сондықтан ондайды алып тастап отыр да. Қазір алдын ала осының бәрі дайындық жүріп, қазір енді қарасаң Тоқаевтан артық жоқ, өйткені ол шаруашылықты біледі, ол ананы басқарған деп. Шында қарасаң қалғандары ел басқармағандар бұрын. Көрінбеген. Сондықтан адамда күдік туады ғой. Ол бұрын тек қана министр болған, басқа ие болмаған, әшейін көмекші болған, Әміржан кеше кім болды? Ол да хатшы болды, басқа оның ел басқару тәжірибесі жоқ қой деген. Ой, әрбір адам бойына келеді мінекей. Осындай жағдайда енді қалайда Құдайдың қолдауы болу керек. Құдайдың қалауы болса, ол Әміржанды ол сол заматта маман қып шығарады да, ел басқаратын. Мына қолдауы болса, ол аянмен көрсетіп отырады да. Мынаны істеп, мынаны бұрын. Мысалы, бұл Астананы салғанда осының бәрін күні бұрын ойлап бір ойында жүрген нәрсе емес қой. Бұл тұрған мына Нұрсұлтанның жүрегінде жазылған кітап мінекей. Ол кітапты осылай ашықты Алла тағала міне. Соны орындады. Сонымен бірге Нұрсұлтан халықтың алдында ақталсын деген ескерту беріп жатыр. Енді дейді Әйтеке би, мына қазір әулиенбилер көтерілді. Әйтеке би дейді халыққа жел беріп дейді, қанат қосып жатқан дейді. Халық көтеріп жатыр, шабыттандырып. Яғни шабыт болса, адамды өзіне бір пікір болады. Ой, мен анаған беремін, мен мынаған дауыс беремін деген халықта сондай пайда болды деп отырды. Қорқыныш сейілді дейді. Яғни бұрын халықтың алдында қорқыныш бар тұғын. Көшеге шықса сені қамап тастайды. Анаған сен қазір осы қорқыныш жоқ. Сен қама ат мені, мейлі мен бәрі осындайдың халықта осындай бір батылдық пайда болды. Қалға келдік та? Иә, қалға келдік. Өліп кеткенім артық қорқып жүргенше, мысалы мен да. Иә. Енді дейді Арыстан баба оның несі бойынша осы жобасында ел білуші адам 45 пен негіз 55-тің арасында болу керек деп отыр. Мына қазіргі 45 пен 55-ін соны таңдау керек деп, елге сайлаудың нәтижесінде үлкен мына жасырын осындай дауыс жинау болады. Сөйтіп соны ақыры халық келіспейді ертең. Сонымен бірге бұл біздің немізге әлем бәрі қызығып қарап отыр бұл жағдайға. Сонымен бірге бұл жерге Қытай араласады деп отыр. Өйткені Қытайға қазіргі біздің ел биліктің саясатының ауысқан керек емес. Олар тіптен қарумен де ықпал етуге дайын тұр дейді. Абай бол деп тұр да. Сондықтан мына шекараға мына Қытайдың осы несіне амал, олар қарумен де ықпал етуге дайын тұр деп. Сосын орыс халқы орыс саясат араласады ол міндетті түрде. Өйткені біздің жеріміз көбісі орыстар ғой. Олар енді қазақтың қалайда демократтандыруына олар соған мүдделі олар. Халықты ол өздеріне жақындатқысы келеді. Барлық теңдік демократия деген сол ғой енді. Сондықтан халықтың дейді сонан кейін бұл қылмысы ашылып, осы жаңағы қазір ел биліктің артық осындай қол жинап, мынау сайлауды бұрмалаған ашылып, халықтың ашуын бұл төңкеріске дейін апаруы дейді. Сондықтан келе төңкеріске дейін апаруы, сонымен ғана біздің айтқанымызға екінші хабар келген, екінші сайлау соған жеткізеді. Яғни 42 айында ғана біз бір қалыпқа келеміз. Сол кезде мінекей халыққа ескертіп атқан біз қалайда біз қазір мына ел биліктің рухани саясатын мына дүниелік емес. Қазіргі басымдылық мейлі ол Әміржан болсын, мейлі болсын ел басына халықтың рухани мына елдік саясатын ойлайтын, халықтың ұлттығын аздап ойлайтын адам келсе, сондай кезде 42 айынан бастап қазақ елінде бір тыныштық бейбіт заман басталады. Яғни жер анадан қазыналар ашылады. Біз мына осындай бір кереметтер басталады, ауа райы өзгере бастайды. Яғни Құдайдың қалауы түседі дейді. Бұл ескерілген. Енді біз әрі жеке жеке әрқайсысын сұрап көрдік.